президент тұжырымдамасында ұсынылған мемлекеттік модельдің екінші республикаға көшуі басталып кетті. Бүгін Аманат партиясының ашық талқылау диалог платформасында мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин осылай деді. Оның айтуынша, екінші республика институционалдық және құқықтық деңгейде жүзеге асатын бастамаларды меңзейді. Қазірдің өзінде 30-дан аса бапқа өзгерістер енгізілмек, ал сол баптарға сәйкес кем дегенде 20-ға жуық заң толықтырылады. Сондай-ақ шараға жиналған депутаттар, сарапшылар мен қоғам қайраткерлері жаңа Қазақстан бұл құндылықтар деңгейінде жүзеге асатын ауқымды ұзақ мерзімді өзгерістер екенін тілге тиек етті. Қоғам деңгейінде соған сәйкес дискуссия болу керек. Біз қандай жаңа сапалық күйге ұмтылуымыз керек? Біздің ұлт қандай болу керек? Біздің қоғам қандай болу керек? Біздің азаматтар қандай құндылықтарға бағыт алу керек? Бұл өте үлкен ұзақ мерзімді бір жаңа сарапшылар деңгейінде де мазмұнды дискуссияны талап етеді.